көгершіндер, шошымай үйіме кір өлерсіңдер. Ақалмаймын қыстап шық жас келгенше, жас келгесін ар жағын көрерсіңдер. Бүгін қазақтың ақиық ақыны, қазақ поэзиясының Алатаудай алыбы Мұқағали Мақатаевтың туған күні. Мұқағали Мақатаевтың дүниеге келгеніне биыл 90 жыл толып отыр. Ақын қазақтың поэзия әлеміне шетсіз-шексіз кеңістік пен көз сүрінген биіктік әкелді. Марқұм Фариза Оңғарсынов айтқандай, Мұқағали поэзиясы таңғы шықтай мөлдір, сырлы, мұңлы поэзия. Қазақ поэзиясының үлкен жанрлық жағына, оның идеялық тұрғыда, азаматтық пафосы, патетикасы өте жоғары ақындардың ел ортасында Мұқағали көрінді. Мұқағали енді халық сүйетін ақын болды. Жалпы 70-ші, 60-ші, 80-ші жылдар деген қазақтың сайын даласында кезеңінде Мұқағалидің өзі көзі тірісінде оның атағы үлкен танымал болды. Тек қана Алматы облысы емес, оның туған жері емес. Ол Мұқағали тек бір өңірдің бір ауданында дейсіңіз, ол бүкіл қазаққа сол кезеңдерде қай қазақ мектебінің 70-ші жылдары балалар оқушы болғандықтан сұрасаңыз Мұқағалидің кім екенін, Мұқағалидің өлеңдерін көп жатқа оқитын. Мұқағали аударма саласында да өзіндік шеберлігімен толымды еңбектер тындыралды. Ол әлем әдебиеттерінің алыптары Шекспирдің сонеттерін, америкалық Уитменнің шөп жапырақтарын, Италияның ақыны Дантенің құдіретті комедиясын тәржімалады. Қазақ поэзиясының алыбы өмірі өлең, өлеңі өмірге арналған, Мұқағали Мақатаевқа арналған шаралар жастар арасында жиі өткізіледі. Ақын өлеңдерін насихаттау арқылы жас ұрпақтың бойында патриоттық сезімі мен адамгершілік рухы қалыптасады. Жас әншілер Ұлархан мен Гүлім көкше дуэтін құрып, Мұқағалидің сөзіне жазылған әндерді бірге орындайды. Айтуларынша ақынның өлеңдеріне балалық шақтан қызығып, оның мән мағынасына терең үңілетін көрінеді. Қазақ әдебиетінің мұзбалық ақыны және де қазақ әдебиетінің тарихындағы ең көп жанкүйері оқырманы бар тұлға ретінде Мұқағалиды біз сүйіп оқимыз. Мұқағали Мақатаевтың «Жас қайың» және де «Есіме мен алғайсың» деген әндері өте ерекше, әнін сөзіне жазылған. Осы әндері маған өте ұнайды. Бала кезімнен әнге қызығатын болғандықтан Мұқағали Мақатаевтың да әндерін өзім жақсы көремін, орындаймын. Мұқағали Мақатаев қай тақырыпқа барса да, не туралы жазса да, шығармаларының астарына адамның ғұмыры мен тағдыры айтылады. Ақын рухы ұлт рухының ажырамас бөлшегі. Мұқағали Мақатаев ешқашан ортаймайтын, сөнбейтін мол қазына қалдырған ақын. Жансұлу Жиенқұл, Азамат Бекмағанбетов, Абай Төлеген, Көкше ақпарат.